Ardaqta qayın armıstar, nazarlarınızda şarayın aqbaratlar qizmeti. Tәулік тынысының негізгілеріне тоқталамыз. Зәулім ғимараттар салуда бұрынғы тарихи нысандардың маңына шоғырландырылмау ескерілсе, Назарбаев даңғылының тұрғындары осындай құрылысқа қарсы. Қарқынды көлік қозғалысын қалыптету мақсатында Мұқанов көшесі мен Үштөбе арасындағы тағы бір жол қаланың оңтүстік-шығыс бөлігіндегі жүктемені азайтады. Қарағандылықтарды Майқұдық саябағындағы пайда болған қоршау алаңдатып отыр. Әкімдік не дейді? Жақында ет пен сүт қымбаттауы мүмкін. Себебі өңірімізде астықтың бағасы артып, шаруашылық егерлері амалсыздан малдарын союда. Мұның бағаға сөзсіз әсер етері түсінікті. Үштөбе ауылының тұрғыны Қаршыға Мұздыбаев қымбатшылықтан қысым көрген шаруалардың бірі. Кебек бағасы кенет көтеріліп, малдарын сойып өткізуге мәжбүр болған. Отбасының да басты табыс көзі осы төрт түлік екен, алайда одан да қағылдық деп ашынуда. Осы ауылда, Еңгіліс ауылында сиыр жоқ. Бүкіл ел сиырын сатып жүрді. Өйткені сүттің бағасы, сиырдың жаңа еттің бағасы неге кемейді? Жаңа жемшөптің бағасына кемейді. Ал енді бұны әр жағын білмейміз, енді қалай нелер не істеп отырған. Тура осындай шағыммен аталмыш ауылдың 30 шақты шаруасы мәселесін арқалап әкімдікке барған. Шағымдары шаш етектен, жайылым жердің болмауы да жағдайды ауырлатып отыр. Себебі шөп бағасы да өзгерген, ал ауылда мал саны екі есе азайған. Бір қап кебектің бағасы 2000 теңге болса, өзіңіз санаңыз. Бір қап кебек 2000 болса, ол күніне 10 қап кебек кетеді. 10 қап кебегіңіз 20000 теңге бір күнде, 10 күнде ол 200000 теңге. А бір айда ол 600000 теңге. Ол оны ақтамайды өз-өзін. Ауыл шаруашылығы басшылары болса, қос қолымыз байлаулы деп отыр. Қазіргі уақытта жем бағасын бақылай алмайдымыз. Оған себеп диірменшілерге бөлінетін субсидия 6 жыл бұрын тоқтаған. Бір тонна бидай тартып 24 килограмм 240 килограмм жаңа кебекті сатып одан жермендер байып кетпейді. Бірақ енді олардың жаңағы айту бойынша мешка тарасының қымбаттауы, тасымалдауының қымбаттауы, еңбек күшін, еңбек ақысын көтеру, бәрі өздерінің жұмыскерлерін ұстау үшін біз бағасын көтеруге мәжбүр болып отырмыз деп ол кісілердің айтып отқан дәлелдері сол. Үкімет ірі шаруашылықтарға көмек ретінде субсидия бөлетін көрінеді. Еңбектері еш кеткен шаруалар болса, бізге де осындай жағдай қарастырылса деп үмітті. Жандос Бақытұлы, Данил Заславский, 5-ші арна. Тағы да бір жаңа жол салынып, ескілерін кеңейту бойынша жұмыстар жүргізіледі. Қарағанда да күн санап, қарқынды өсіп келе жатқан көлік қозғалысы мәселесін шешу жолдары қарастырылуда. Мұқанов көшесі мен Үштөбе арасындағы тағы бір жол қаланың оңтүстік-шығыс бөлігіндегі жүктемен азайтады. Сондай ақ қолданыстағы жол бөліктерінде қосымша жолақтар пайда болады. Толығырақ тілшілер қатысын. Бұйылғы жылға арналған өте маңызды жоба Мұқанов көшесінен Үштөбе кенті автожолына дейінгі автомобиль жолының құрылысы болып отыр. Бұл жоба 2 жылдық, яғни 2024 жылы да жүргізілетін болады. Аталған жұмыстар нәтижесінде қала тұрғындарының Күнгей шағын ауданы мен Үштөбе кентіне дейін жетуі тез әрі ыңғайлы болмақ. Ағымдағы жылы сондай-ақ соңғы бірнеше жыл бойы орын алмаған жолдарды кеңейту бойынша үлкен жұмыстар жоспарланып отыр. Осылайша Ғарышкерлер көшесі бойынша және Бұқар жыраудан Штурманская көшелері дейінгі кейбір учаскелерде автокөлік жүргізушілерінің қозғалуы барынша қолайлы болады. Атап айтқанда магистральдық көшелермен қиылыста қосымша жолақтар мен оң жақ бұрылыстар пайда болады. Сондай ақ тұрғындардың сұрауымен нөсер кәріздері орнатылады. И расширит перекресток Гоголя Космонавтов. Вот у нас вечная проблема. Оң жақ бұрылыс пен жолды кеңейту жұмыстарын Бұқар жырау ғарышкерлер көшелерінің қиылысында өзінің тұрағының бір бөлігін берген бизнеспен уағдаластықтың арқасында қол жеткізді. Пичугин көшесіндегі автожолды күрделі жөндеуді бастау жоспарлануда. Сондай ақ жұмыстарды вокзал маңындағы алаңнан 7-ші магистральға дейін бастайды. Новоселов және Пригородная көшелерінде де аталған жұмыстар жүргізіледі. То есть основная часть это дороги уходит на город. Аталған жолдарда жүктеме шамадан тыс көп. Жоспарланған жұмыстардың арқасында жол қауіпсіздігі барынша сақталады.
Биылғы жылы Карл Маркс Магнитогорская көшелеріндегі жұмыстар толық аяқталады, және бүкіл қала бойынша бірқатар көшелер жөнделеді. 2016 жылы күрделі жөндеуден өткен Федоров өткелі енді орташа жөндеуден өтеді. Тұрғындар тек жөндеу жұмыстарын және жолдардың жабылуы туралы хабарландыруларды қадағалауы керек. Жұмысқа жауаптылар жолдағы қолайсыздықты барынша азайтуға уәде береді. Айта кету керек, Алматы бағыты бойынша қаладан шығатын жолдағы автодромды салу жалғасын табады. Автокөлікті тіркеу және барлық санаттағы жүргізуші куәліктерін беру бойынша халыққа қызмет көрсету арнайы орталығы салынады. Бұрын мұндай мекеме облысымызда болмаған. Көптеген адамдар басқа қалаларға баруға мәжбүр болды. Арман Қазбекұлы, Оксана Митюхина, Наталья Заяц, 5-ші арна. Қала жұртшылығы орталықтағы тарихи нысандар маңына жапсарластырылып, көп қабатты жаңа ғимараттар тұрғызылып жатқанына наразы. Назарбаев даңғылының тұрғындары құрылыс жүргіземіз деп, аулаларын жауып, қолайсыздық туындатқандарға қарсылық ретінде митингке шықты. Бұрынғы бейбітшілік гүлзары бүгінгі Назарбаев даңғылы 24-ші үйдің барша тұрғындары үй саламыз деп манайларының көркін қашырып жүрер жол қалдырмаған құрылысшылар ісіне қарсы митингке шықты. 9 қабатты элиталы үй салушыларға наразы көпшілік осымен 3-ші жыл қарсылық білдіріп күресіп келеді. Дома достаточно старые, 1900. Бұл үйлер ескілер 1956 жылы тұрғызылған. Бізде екі ғана осылай Ленинградтық жоба бойынша тұрғызылды. Ал жапсарлас салынған мына құрылыс біздің үйден 20-25 метр алшақтықта бой көтеруде. Ол барлық құрылыс нормаларына, азаматтық нормаларға сәйкес келмейді. Мына жерден қалай жүріп тұрамыз? Балалар бар, қарттар бар, өту қауіпті. Бұл жолда мына құрылыс та заңға қайшы. Қазір ойларына келгендерін істеп, қалай болса солай жапсырып, үй тұрғызып жатыр. Бұрынғы бос жоспарды өз ыңғайларына қарай өзгертеді. Бұл элиталы аудан, соған қызығады. Ал оның байырғы тарихи мекен екеніне мән бергілері келмейді. Бұл Қарағандының орталығындағы ең әдемі және жайлы көшелердің бірі. Мұнда баспана өте қымбат. Мұндағы жерге құрылысшылар аса қызығушылық танытады дейді. Компания бір қабатты ескі ғимаратты сатып алып, оны бұзып, орнына биік қабатты үй салып жатыр. Жаңа ғимараттағы пәтерлердің шаршы метрі 500 мың теңгеден сатылуда. Алайда үй тұрғызушылар пайдаға қызығып отырмағандарын айтуда. Идет процесс обновления. Жанарту үдерісі жүріп жатыр. Бізде қалыптасқан қала орталығы бар, коммуникация бар, ол кезең-кезеңімен жанартылып отырады. Инфрақұрылым да бар, мектеп, аурухана, балабақша дегендей. Тұрғын үй қорын уақытылы жанартып отырмасақ, бізде проблема туындайды. Қаланың тарихи орталығы деп санайтын ескі үйлер шындығында уақытша. Бейбітшілік гүлзары Гоголь көшесінде ондай үйлер бар. Уақыт келе қолданыстан кетеді. Адамдарға жаңа үйлер қажет болады. Тұрғындар наразылық білдіріп отырған өтпелі жол баяғыдан болды, алайда соңғы 10 жыл жұртшылық ол жолды қолданбаған дейді құрылыс салушы. Дей тұрғанмен бүгінде Қарағанды қаласы әкімі құрылыс салушының үстінен сотқа шағым жолдапты. Сотқа берген арызында жер телімінің нысаналы мақсатын өзгерту туралы өз шешімін жарамсыз деп тануды сұраған. Ал қаланың бас сәулетшісі құрылыс ол келгенге дейін басталғанын айтуда. Қазірдің өзінде үй тұрғызушыға жаңа ғимараттың стиліне қатысты былай сал деп айта алмайды. Это старый исторический центр, да? Бұл ескі тарихи орталық, егер де 60-70 жылдары қарайтын болсақ, ол аумақтар кезең-кезеңмен бөлшектеліп дамыды, панельді үйлер тұрғызылды. Шындығында сол кездері үйлер жетіспегендіктен сол үйлер салынған болатын, және ол баспаналар уақытша 25-30 жылға деп кепілдікпен тұрғызылды. Одан кейін заманауи тұрғын үй кешендері салынады делінді, бірақ алғашқы үйлер қалды. Бүгінде барлығы қажеттіліктерге сай жаңғыртылып жатыр. Біздер өзіміз де пәтерлерімізді жаңартып отырамыз. Биік терезе жылы еден болсыншы деп өзгертеміз ғой. Қуат Бектемісов енді әрбір жаңа құрылысқа сақтықпен қарайтынын айтуда, және ол құрылыс салушыға жұмысты бастамас бұрын қол қойып рұқсат етілген құжат болса да сол аумақтағы тұрғындармен жүздесіп, сол жерге аудан басшылығын шақыруды ұсынады. Сонда осындай кикілжінді істер туындамайды дейді. Бақыт Күлматова, Ирина Нинашева, Данил Заславский, 5-ші арна. Түсініксіздік тудырған жағдай. Қарағандылықтарды Майқұдық саябағында пайда болған қоршау алаңдатып отыр. Қазіргі таңда қылқан жапырақты ағаштар бой түзеген ауқымды учаскені игеруге дайындық жұмыстары жүргізілуде. Зачем огородили эту территорию? Что здесь вообще будет?
Әкімдікте халықты тыныштандыруға асықты. Олардың сөзінше саябақта аумақ бөлініп, ол иттерді серуендетуге арналған алаң салу үшін қоршалды. Коммуналдық шаруашылық бөлімінде бұл аумақ төрт аяқтылардың жаттықтыру алаңы емес, тек серуендеуіне арналғанын нақтылады. Сондықтан да жұмыстар аумақты жоспарлау, қоршаулар мен жарықтандыруды орнату бойынша жүргізілетін болады. Очень надеюсь, что эта инициатива. Биліктің бұл бастамасы қала тұрғындарына пайдалы боларына сенімдімін. Олар өз жануарларымен серуендеу ережелерін қатаң сақтауы керек. Бұл аумақта тазалық сақталуы керек. Біздің полицейлер ереже бұзушылар болған жағдайда уақытылы анықтаса деймін. Мақтанарлық көрсеткіш емес. Дегенмен, Қазақстандағы қарттар үйлерінің саны бойынша Қарағанды облысы алдыңғы қатарда. Біздің аймақ Шығыс Қазақстан өңірінен кейінгі екінші орында тұр. Аймағымызда 2527 төсектік 11 қарттар үйі бар. Бұған қатысты қарағандылықтардың пікірі қандай? Қарты бар үйдің қазынасы бар, бірақ кейінгі кездері үйлердің қазынасы ортаюда. Біздегі қарттарға арналған арнайы мекеменің көптігін ескере осындай өкінішті ой түйеміз. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше Қазақстандағы қарттар мен мүгедектер үйлерінде 20800-ге тарта зейнеткер тұрады. Нақтылай өтсек, 11868 ер адам мен 8865 қарттан жастағы әйел адамдар осынау мекемелер қарамағында. Статистика бюросының ақпаратынша қарттар үйлерінің басым бөлігі Шығыс Қазақстан, Қарағанды және Батыс Қазақстан облыстарында орналасқан. Қарттар үйінің көбеюі себебімен ата-анасын арнайы мекемеге өткізу жағдайына қатысты қарағандылықтардың көзқарасын білмекке сауал жолдадық. Өз басым режим. Неге десеңіз, қарттар ертең сол кебінді, сол киімді. Ертең сол жастардың өздері де киеді. Өздері кимесе де одан балалар немересі киеді. Сол себепті біздегі ол жат зат, вообще жат зат. Олар да сағынат бала шағасын. Олар да, допустим, енді оны өздеріңіз көріп отырсыздар. Любой үлкен адам немере дегенде жанын береді. Ал енді оны көрсетпей, жаңағы төрт бұрышты неге кіргізіп тастап, ешқандай мүмкіншіліктерді бермей, олар енді қиын. Көптеген адамдар өкінішке орай сол әке шешесін тастап кетіп жатады. Олар қайда барады мысалы басқа? Туысқандары болмаса мысалы. Сондықтан сондай жерлер қанша дегенмен керек зат. Біздің қазақтың тарихында, қазақтың тәртібінде ондай нәрсе ешқашан да болған емес. Қайта біз не болса да осындай нағыз тамаша жақсы тәртіптерді ұмытып бара жатырмыз. Ата-ананың өткізген дұрыс деп ойламаймын. Баламен өмір сүру керек. Бала енді как-никак баланы өсірді, өмірге әкелді, сол үшін ата-анаға қарау керек деп ойлаймын. Қарт үйі мен ойлаймын керек. Неге десеңіздер, қазіргі жастар ата-ананы сыйламайды, келіндер болса енесін керек қылмайды, ол күйеу баламен кейде сүйіспей қалады. Қарт үй керек, ертең далада қалмасын деп үкімет асырайды, пенсияны аямай үкіметке беру керек. Ешкім аспаннан түскен жоқ, бәріктерді мәпеш деп содарды осы жағдайларға жеткізген әке шешесі, ата-анасы. Үлкендерді мінекей, үлкендерді тыңдамаған адам келешек жоқ. Бізде қит етсе, біз балаға бір керемет құмар боламыз. Ой, осы балама болса екен, өз өзімізді ұмытып, қайта балаларды қатты ұстап, қайта балаларға үйретіп, көрсетіп, балаларды бөлек шығару керек. Не болса да. Сонда жасымыз келгенде қайта отырамыз өз үйімізде, өзіміз не болса да пенсиямыз қандай болса да әйтеуір өз алдымызға жетеді дегендей. Негізі өзін әке шешесіне деген ответственность болу керек. Оның бағы өсірді ғой, балалары өсірді нелер бағы өсіру керек деші әке шешесін. Ол баяғы уақыттан мінекей баладарымыз нелерді әже ата деп неге содарға барып соған жанталасып. Сол адамдар, допустим, күшті күшті азаматтар болды. Ортада жүргендер жастарға кішкене бір жиналған жерде, не тірген жерде бәріктен саяхатты жүргізсе, онда баяғы түзеледі. Жағдайымыз түзеліп келе жатыр, бірақ дегенмен я қарт күйдер көбейіп келе жатыр. Ол да жаңа. Бақыт Күлматова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна. Иттерді әлеуметтендіру. Қарағандыда қашанда мықты кинология мектебімен танымал дейді осы саланың мамандары. Біздің қаламызда 20 жылдан астам уақыт болды. Тұрғындарға иттерді жаттықтыру, баптау бағытында курстар ұйымдастырылуда. Ал соңғы жылдары төрт аяқтылардың әлеуметтенуіне де назар салынған. Бұл шаралар қаланың орталық саябағында жаттығу жасаушы, спортшылар, демалушы отбасылармен бірге бір алаңда өтеді. Жануарларды тәрбиелеудің өркениетті жолы турасында келесі бейнематериалда.
Жануарға қыбыжықтай қарамай, жанашырлықпен пана көрсетіп, түрлі әдістерге үйрете, баптаса, ит адамның досы, қалағаныңыздай тәрбиелеп аласыз. Кинолог маман иттерді жақсы мінез-құлыққа үйретуші Елена Цептің тобындағы көпшілік міне осындай пайымда. Жануарға аяушылықпен мейірімділік танытта ит баптау ісіне бірлесе кіріскен. Все эти ребята, которые приходили, біздің топқа келушілер иттерді арнайы алаңда әлеуметтендіруге үйреттік. Енді иттеріміз әлеуметтенгенде біздерге қалаға, халық арасына шыққымыз келеді. Иттердің тұмылдырығын тағып, қарғыбауымен қадағалап алып шығып, осы үйренгенімізді сонда тексергіміз келеді. Алаңда үйрету өз алдына бізге көпшілік ортасында спортшылар болсын, мейлі демалушылар болсын, көлік қастарында иттер өздерін қалай ұстайды, соны нақтылап, қажетіні меңгерту, әлеуметтендіру маңызды. Күшік асырап ит өсіруге шешім қабылдаған соң кім болса да сол төрт аяқты үшін жауапкершілікті сезіне білу керек. Итке иттік жасамау қоғамға бейімдеу маңызды дейді кинологтар. Бұл ретте итті әлеуметтендіру үшін алдымен иттің иесі өзі бірқатар талап ережелерді білу керек. Одан кейін ғана сол білгенін итіне үйретеді. Моя задача научить хозяина работать. Менің міндетім иттің иесін итпен қалай жұмыс жасау керектігін үйрету, итті дұрыс тәрбиелеп, дұрыс үйрету керек. Сонда ол үйретілген ит біздің қала жағдайында қауіпсіз жануар болады. Қарағандылық кинологтар қоғам белсенділерінің қолдауымен ит иелерін үйрететін бейнероликтер түсірген. Ол роликтер көмегімен иттің қожасы итпен қоғамда қауіпсіз әрі лайықты жүру әдебін, итпен дұрыс әрекет ету ереже жолын өздігімен үйрен алады. Елена Цеп, ит асыраушылар осы бағытта тұрақты сабақтарға қатысса, қажетті дағдыларды қиындықсыз меңгереді дейді. Прогулка на натянутом поводке может быть травмоопасна как и для владельца, так и для собаки. Төрт аяқты жануарларын әлеуметтендіруде қажетті дағдыны үйреніп жүрген Елена Цептің тобы орталық саябақта алаңға көл аумағындағы мұзды алаңға арнайы барды. Үйретілген иттерді көпшілік ортасына айғай шуы бар аумаққа жіберді. Иттер жүру серуендеу әдебін меңгеріп, айналасындағылардан үркпеді. Адамдарға қауіп тудырмады дейді. Қашандағыдай зооқорғаушылар осындай іс-әрекеттер бүгінде қажет екенін, мұндай дәрістер қоғамға керек екенін алға тартуда. Бақыт Кілматова, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қарағанды облысының номер 35-ші түзеу мекемесінде қысқы спартакиада қарқынды бастау алды. Зілтемірді жатып көтеруден өткен сайыста жазасын өтеушілер өз дайындықтарының жоғары деңгейде екенін көрсетті. Қарағанды облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаменті номер 35-ші мекемесіндегі түзету мекемесінде жазасын өткеріп жатқан жандар өмір ағысынан қалысқан емес. Жыл сайын спорттық шаралар, концерттік бағдарламалар ұйымдастыру дәстүрге айналған. Сонымен қатар мұнда жазасын өтеуші азамат Қазақстан рекордын орнатуға ниет білдірді. Аталмыш үрдіс жалғасын тауып, дәстүрлі түрде өткізілетін қысқы спартакиада ойындары басталған болатын. Әлкімді іс-шараның ауқымы да кеңейе түсті. Арқан тарту, армрестлинг, кір көтеру шаңғы спорттары да бар мұнда. Спартакиаданың ашылуы барысында жазасын өтеушілердің бірі рекорд орнатуға ниет білдіріп отыр. Біздің мекемеміз 35 номер мекемесінде осындай қысқа жар шараларын өткізу барысында бізге осындай бір ой туындап, сотталған пакштис сол кісі штангадан көтеруден әлем рекордын жаңартам деп отыр. Енді соны біз Абай орталық культура несіне представителдерін шақыртып, соны жарысты көрсеттік деп шақырған себебіміз осы. Кіл мықтыдан кім мықтыны анықтау үшін мекеме қызметкерлерінен арнайы төрешілер жасақталды. Жекелей сынға түскен және де топтық жарыста алға суырылып шыққан жандарды салтанатты түрде марапаттау қарастырылған. Шараға Абай ауданының мәдениет және спорт бөлімінің өкілдері арнайы шақыртылды. Аталмыш іс-шара барысында жазасын өтеуші спортшылардың салмағы тіркеліп, рекорд орнату мақсатында жаттығу жұмыстары басталған. Темір тордағы азамат жалпы салмағы 150 кг, 170-194 және 200 кг штанганы көтерген. Жаттығуды орындау жұмыстары бейне түсірілімге тіркеліп, деректер рекордты растау үшін федерацияға жіберілді.
Темір тордың арғы бетіндегі жазасын өтеушілердің айтуынша мұндай шаралар жиі өткізіліп тұрады және уақыттың тез өтуіне септігін тигізеді екен. Қапаста отырған жандарды дұрыс жолға бағыттап, қоғамға толыққанды адам ретінде тәрбиелеп қайтару түзеу мекемесі қызметкерлерінің басты қағидалары. Мекеме ұжымы жазасын өтеуші жандармен тығыз байланыста. Мұнан бөлек оларға қарастырылған жағдайда көңілге қонымды. Жатын орындары, демалыс орындары гигиеналық талапқа сай. Айдын Тонтайтегі Николай Шевелев 5-ші арна. Құрметті көрермен, біздің редакцияға бүгінше келіп түскен ақпараттардың реті мінекей осындай болды. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Шарайнадан шынайы ақпар күтіңіздер.